Кеше Сеулда болып жатқан Beauty Cosmoға барып қайттым. Ол Кореядағы ең ірі косметикалардың көрмесі. Жаңа пайда болған брендтермен қоса ең атақты брендтер де болды. Бет күтіміне, макияжға, шашқа арналған өнімдердің барлығы бір жерде жиналған. Ең күштісі, өнімдердің бәрін жағып көріп, неше түрлі ойындарға қатысып, сыйлықтар ұтып алуға да болады. Ең кіреберіс жерде Хвахе деген приложениенің стенді тұрды. Хвахе дегеніміз Кореядағы косметикалардың рейтингін шығаратын ең атақты приложение немесе қосымша. Мен сияқты косметикаға обзор жасап жүрген креаторларға кішкене сыйлықтар берді. Ол көрмеде жаңадан шығып жатқан косметикалардың бәрін көрдік. Неше түрлі ампула, гель, крем, коллагеновый маскалар. Көрменің атмосферасы өте ерекше болды. Неше түрлі ойындар ойнап көрдік, ұтыстарға қатысып, сыйлықтарды алдық. Косметологияда шығып жатқан неше түрлі аппараттарды да көрдік. Мысалы, бетіңізді бірнеше секундта ғана толықтай анализ жасап, именно сіздің бетіңізге қандай уход керек екенін айтып беретін аппарат. Және де массажерлар да болды. Мен өзіме тегін массаж жасатып алдым. Косметика көтеремін деп иықтарым ауырып кеткен еді, жақсы болды. Көрме аяқталғанда бір сумка косметика тегін алып кеттім. Распаковканы ертең саламын, жіберіп алмаңыздар. Видео ұнаса, лайк басып кетіңіз.